Мәжіліс депутаты әлеуметтік төлемдерді есептеу кезінде айлық есептік көрсеткіштен бас тартуды ұсынады. Жәмилә Нұрманбетованың айтуынша, бұл көрсеткіш экономикаға да жалақыға да байланысты емес. Халық қалаулысы әлеуметтік төлемдерді бір параметрге сүйене отырып есептеуді ұсынды. Ең төменгі күнкөріс деңгейі немесе ең төменгі жалақы. Продолжается использование введенного еще на пороге независимости месячного расчета. Тәуелсіздік қарсаңында енгізілген айлық есептік көрсеткішті пайдалану жалғасуда. Я бұл жоспарлауға ыңғайлы болуы мүмкін, бірақ айлық есептік көрсеткіш экономикаға да жалақыға да байланысты емес. Сондықтан болашақта бірыңғай көрсеткішке сүйене отырып әлеуметтік төлемдерді аудару орынды деп санаймыз. Немесе ең төменгі күнкөріс деңгейі, немесе ең төменгі жалақы мөлшері. Ең төменгі күнкөріс деңгейі адамдардың қажеттілігін өтей алмауды айталық, жыл басынан бері азық түлік инфляциясы шамамен 20%-ға жетті. Бұл азаматтарды тиісті әлеуметтік төлемдермен қамтамасыз етуге мүмкіндік бермейді. Депутат министрлікке ең төменгі күнкөріс деңгейін есептеу әдістемесін жетілдіруді ұсынды. Олар үкімет сағатында және салық жүйесінен тыс қалғандар, курьерлер мен такси жүргізушілер туралы айтты. Халық қалауларының сөзінше, олар әлеуметтік пакетпен қамтамасыз етілуі керек. Осыған орай, біріншіден, салық кодексіне шағын бизнестің жалдамалы жұмыскерлері үшін бірыңғай міндеттік төлемді енгізуге қатысты өзгерістер енгізіледі. Олар үшін салықтық жүктеме ендігі жылы 33%-дан 20%-ға дейін төмендейтін болады. Екіншіден, онлайн платформаларының көмегімен жұмыспен қамтылған азаматтар үшін арнайы салық режимі енгізіледі. Бұл ретте салық агенттері рөлінде онлайн платформалар операторларын айқында ұсынылады. Олар осында жұмыс істейтін азаматтар атынан тиісті төлемді жүргізеді. Үшіншіден, жұмыскерлерін жазатайым оқиғалардың сақтандыратын жұмыс берушілер үшін сақтандыру тарифтерін төмендету көзделеді. Енді менің ойымша, салық төлегенде оларда қазір жұмыс істегенде жоқ айлық төлемейді. 50-60 мың қайтып асырайды. Бұл енді ол жерде қалада не көп такси көп. Арзымайтын 5-6 сом болған салық төлесе онда бала шағасына қалай жеткізеді ғой. Мен негізі қарсымын оған. Өзінше бала шағасын асырауға әке шеше міндетті ғой. Оны әйтеуір амалдап асырау керек. Айланып келіп халық тықса бергенде болмайды ғой. Істегені жақсы, жұмыс істеген жұрттың үйде қарап отырғанда ер адамдар не болады? Мысалы, мен күйеуім пенсияға шықты. 5 айдан бері қайта ауыршыл болып қалды. Жұмыс істеген дұрыс дейсіз ғой. Жұмыс істегендер дұрыс ер адамның. Таксистерге тапсырыс бересіз бе? Бір жаққа асығы барам деген. А, береміз. Таксистер салық төлеу керек па? О жағын білмеймін. Енді райынға береміз. Үңкей. Жақсы келіп қызмет көрсете ме? Кеше дәрі Түркістан немеден Тараздан енді райынмен келдік. Салық төлеу керек па ол кісілер? Енді сіздер төлетсеңіздер төлеу керек кім болса да. Ол енді үкіметтің жұмысы ғой. Қазақстанда жұмысынан айырылуына байланысты әлеуметтік төлемдер көтеріледі. Келесі жылдан бастап жарналарды төлеу кезеңіне сәйкес жұмысынан айырылған азаматтарға бұрынғы табысының 45%-ын 6 айға дейін төлеу көзделген. Шынар Оразова, Асылбек Махалбаев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.